Алматыда педофилді ұстаған полиция майоры Бақытжан Бәкіров екінші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Қызметтік борышын орындау кезінде көрсеткен ерлігімен жанқиярлығы үшін Ішкі істер министрлігі Алматы қаласы полиция департаменті Түркісіб аудандық полиция басқармасының жедел уәкілі Бақытжан Әнуәрбекұлы Бәкіров екінші дәрежелі айбын орденімен марапатталсын делінген жарлықтың мәтінінде. Естеріңізге сала кетейік, Бақытжан Бәкіров полицейден қашып құтылмақ болған қылмыскердің соңынан 13-ші қабаттың терезесінен секірген еді. Екі қабаттан төмендеу жердегі алаңқайға түскен құқық қорғау органының қызметкері табанын тайдырып алған болатын. Соған қарамастан ол қылмыскерді қолынан бұрап, қасындағы әріптесі келгенше жібермей ұстап отырған. Ұсталған күдікті кәмелетке толмаған жасөспірімді тонау және зорлау фактісі бойынша айыпталып жатыр. Алматы қаласының полициясы оны 4 күн бойы іздестірген. Полиция майоры Бақытжан Бәкіровтің аяғына 3 рет операция жасалды. Дәрігерлер оны көп ұзамай жұмысқа оралатынына сенімді. Полиция қызметкері жұбайымен бірге 6 бала тәрбиелеп отырған көп балалы әке. Бақытжан батырға арнаның және көрермендердің атынан зор денсаулық. Отбасына береке амандық тілейміз. Осындай батырлар көп болсын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.